24 кезет арнасының эфирінде әлует бағдарламасы армысыздар студияда Алмагүл Женісқызы. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі жаңа 100 теңгелік күміс монетаны шығара бастайды. Ол футболдан Бразилияда өтетін әлем чемпионатына арнаған естелік ақша болады. Монетаның бет жағындағы төменгі бөлігінде стадионның бейнесі, оның ішінде ел таңба орналасқан. Және жасап шығарылған жылын білдіретін 2014 саны белгіленген. Ал монетаның сырт жағында ойын барысындағы аяқ топшылар суреттелген. Салмағы 24 грамм, диаметры 37 миллиметр, дайындау сапасы пруф деңгейінде 925 сынамды күмістен жасталған. 100 теңгелік естелік монеталар 6000 дана болып таралады. Тыйын еліміздің барлық қаржы ұйымдарында төлемнің барлық түрін жүргізу бойынша қабылданады. Қызылорда облысында нанотехнология бойынша пияздан сусын жасау өндірісі қолға алынады. Аталған сусынның емдік қасиеті жоғары болмақ. Облыс әкімшілігі Корей компаниясымен бірнеше жоба бойынша әріптестік туралы келісімге келіп отыр. Келісім аясында энергия үнемдеу, фармакология мен машина құрылысы саласында инновациялық жобаларды бірлесіп іске асыру көзделген. Сонымен қатар әкімшілік өкілдері LED шамдарын және табиғи шикізаттан косметика жасап шығаруды жоспарлап отыр. Олар үміт акционерлік қоғамның зейнетақы активтерін қабылдаудың бірінші кезеңі аяқталды. Алғашқа кезеңінің қорытындысы бойынша олар үміттен аударылған активтер негізінде 1 миллион 433 470 жеке шот ашылды. Бірыңғай зейнетақы қорына өткен шоттардың ішінде міндетті зейнетақы аударымдары бойынша 1 миллион 420 212 келісім шар. Ал ерікті зейнетақы аударымдары бойынша 8 727 келісім аударылды. Салымшылардың орта зейнетақы жинақтарының жалпы сомасы 44 миллиард 104 миллион 733 мың теңгені құрады. Зейнетақы активтерін бірыңғай зейнетақы қорына аударудың бірінші кезеңінде олар үміт салымшыларының жеке салымдары қабылданды. Ал ағымдағы жылдың маусым айына жоспарланған екінші кезеңде салымшылардың зейнетақы активтері мен міндеттемелері туралы құжаттарды, реквизиттерді өзгерту және салымшының төлемдері туралы ақпаратты қабылдау қарастырылып отыр. Өткен жылы еліміз әлемнің 205 мемлекетімен сауда саттық операцияларын жүргізді. 119 мемлекетке отандық тауарлар тасымалданса, әлемнің 201 елінен импорттық тауарлар жеткізілді. Нәтижесінде Қазақстанның өнімін тұтынатын негізгі 5 мемлекет анықталды. 2013 жылдың қорытындысы бойынша бұлар Италия, Қытай, Нидерланд, Франция, Швейцария мен Австрия. Шетелге тасымалданған отандық өнімнің пайыздық үлесі мынадай. Италия 19,9%, Қытай 18,7%, Нидерланд 12,7%, Франция 6,9%, Швейцария 5,6%, Австрия 4,7%. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Нидерланд және Қытаймен арадағы экспорт көлемі артқаны байқалды. Ал Австрия, Румыния, Украина және Канадамен арадағы сауда-саттық көлемі керісінше төмендеген. Кедендік бақылау комитетінің мәліметіне сәйкес экспорттың құрамына минералды тауарлар, шекарасқан барлық өнімнің 82,7%, металл мен одан жасалған бұйымдар 8,2%, химия өнеркәсібіне қатысты өнімдер 3,4% және дайын азық-түлік тауарлары 2,9% құраған. Ал Қазақстанға шеттен тауар әкелетін негізгі серіктес елдердің тізімінде Қытай, Германия, АқШ, Украина, Корея мен Жапония бар. Өткен жылы сондай-ақ Франция мен импорт көлемі 42%-ға, Корея Республикасы мен 29,5%, Өзбекстан мен 19,5% және Жапония мен 16,1%-ға артқан. Импорт тауарларының құрамында машиналар, транспорттық құрал жабдықтардың үлесі 47,5%, химиялық тауарлар 14,1%, металл мен одан жасалған бұйымдар 11,2%, дайын азық-түлік тауарларының үлесі 8,6%, ал ағаш, орман материалдары және целлюлоза мен қағаз бұйымдарына 5,6% тиесілі. Әзірге айтарымыз осы, есепсіз дүние жол екенін естен шармаңыздар, сау болыңыздар.